нәрсенің мықтылығын, әртүрлі жағдайларға төзімділігінің көрсеткіштерінің бірі ол уақыт. Сол сияқты Диас екеуміздің арамыздағы жолдастығымыз да сол уақытпен сыналған, және де, міне, Алла амандығын берсе, 30 жылдың шамасына келіп қалды. Осы уақыттың ішінде әртүрлі жағдайлар болды. Диасты бала күнінен білемін, бойында өте көп адами қасиеттері бар адам. Бір өлең жолдарында «Жапанда жаяу қалсаң, аямас мінген аттың» деп бір жолдастықты сипаттайды. Сондай астындағы мініп тұрған атын түсіп беруге дайын адамдар кемде кем шығар, солардың бірі Диас. Айта берсе, шынымен де жақсы қасиеттері өте көп. Өз басым өте қуаныштымын бала күнімнен қасында осындай жолдасым бар екеніне. Ал енді Диас туралы айтсам, ол өте салмақты, үлкен отбасының отағасы болып отыр. Ата анасының қасында үлкен шаңырақ иесі. Жалпы, Диас осы достарымыздың арасында алғашқы болып отбасын құрып, әке атанған азамат. Диас, туған күнің құтты болсын! Саған тілерім зор денсаулық, мол бақыт, жасына жас қосылып, өмір жолың ұзақ болсын. Ал, Диас, бүгінгі сенің туған күнің құтты болсын, дені сау болсын, аспаның ашық болсын, балаларың үбірлі шүбірлі болсын, Тахира екеуің бір жастықта қартайыңдар, әрқашанда дені сау болып, тек қана жақсылық болсын. Туған қалаң Семейден Сәлем. Сәлем! Атамыз қазақ айтқан: «30-ында орда бұзар, 40-ында қамал алады» деген. Диас, 40 жасың, туған күнің, мерейтойың құтты болсын! Саған, сенің отбасына тілейтін тек қана жақсылық, зор денсаулық, бақыт тілейміз. Барлық жоспар мақсаттарына Алла Тағала жеткізуге нәсіп етсін. Достығымыз үзілмесін, ортамызда аман есен жүруіңе тілектеспіз. Диас, поздравляю тебя с сегодняшним твоим юбилеем. 40 лет – это в жизни серьезный рубеж, когда можно оглянуться и посмотреть на свой пройденный путь. И, анализируя твой путь, я бы сказала, что ты счастливый человек, у тебя есть любимая семья, сложилась карьера, ты любящий и любимый папа, муж, сын, уважаемый на работе и среди друзей. Вам с Тахирой желаю крепкого здоровья, приумножить и сохранить все то счастье, которое у вас есть, чтобы дети только радовали, в вашей семье счастья, благополучия и всего наилучшего. Диас, туған күнің құтты болсын! Ең басты, Алла Тағала деніңе саулық берсін, осындай жетістікке жеткізген ата анаң аман болсын. Тахира екеуің алдыға қойған барлық арман мақсаттарыңа жетулеріне тілектеспіз. Өзіңдей досымыз болғанын мақтан етеміз. Өзіңді қатты сыйлаймыз, құрметтейміз. Қайда жүрсеңдер де, аман болыңдар. Бұл қыздарың қызығын көріп, өсіп өне беріңдер. Ал, Диас, бауырым, досым, бүгінгі туған күнің құтты болсын! Алла деніңе саулық, отбасыңа береке, бірлік берсін, бауырым. Аман бол, әрдайым тек қана биіктерден, жақсылықтардан көріне бер, абыройың арта берсін, бала шағаң қызығын көре бер. Не дейміз енді, бауырым, мынау қуанышымызды да, қайғымызды да бөлісіп, жұбымыз осы ажырамай, бір бірімізге сүйеу болып, қатар жүріп келе, қатар жүргенімізге бірталай жылдар болды. Мен сендей адал досымның бар болғанын әрдайым мақтан тұтамын, бауырым. Ешқашан қатарымыз ажырамасын, бір бірімізге деген ақ адал сенімімізге көлеңке түспесін. Достығымыз мәңгі болсын, сыйластығымыз мәңгі болсын. Әрдайым бір бірімізге қолдау көрсетіп Бір бірімізге деген сүйеніш бола білейік. Сол, брат, аман бол, бауырым. Сәлем, Диас! Сенің бүгінгі мерейлі тойың құтты болсын! Саған тек қана жақсылық тілейміз. Алла Тағала екі дүниеде бақытты саған нәсіп етсін. Тек қана жақсылықта жарқын күндерің көп болып, бала шағамен, отбасымен бір әрқашанда бірге болуға тілектеспіз. Біз сені тек адал дос ретінде жақсы танимыз. Әрқашанда жұлдызың жана берсін, тек қана биік шыңдардан көруге тілектеспіз. Диас, мы с тобой с первого класса вместе, чему я очень рада. Поздравляю тебя с юбилеем. Желаю тебе крепкого здоровья, счастья, удачи, благополучия. Пусть в жизни все складывается так, как этого хочешь ты. Будьте счастливы с Тахирой, пусть ваши детки вас радуют, пусть всегда будут рядом родители, друзья, и все будет прекрасно. С днем рождения! Біз сенің туған күніңізді осы жерде жақсылап құттықтаймыз. Ал, Диас досым, бүгінгі келіп жеткен 40 жасың құтты болсын! Тахирамен бірге қол ұстасып, бала шағаларыңды өсіріп, аман есен шапқылап жүре бер. 30-да орда бұзса, 40-та қамал алады дейді. Сен қамалды да алып жатырсың, үйді де салып жатырсың. Ер азаматқа тән барлық қасиет бойыңнан табылып жатыр. Екеуіңе, Тахир екеуіңе өмірдің барлық жақсылығын тілеймін. Осылай сыйластығымыз үзілмей, достығымыз ажырамай, бірге тойлап, думандатып жүре беруге жазсын. 80, 90, 100 жастарды жасай бер, досым. Мен де барлық тілектерге қосыламын достардың. Диас, мерейтой құтты болсын! Тахира екеулеріңе барлық барлық жақсылықты тілеймін. Әлемдегі өзімізге не тілейміз, соның барлығын сендерге тілейміз. Балапандарың аман болып, алтын тойға жетуге жазсын. Туған күн құтты болсын, дәке! Дорогой Диас, поздравляю тебя с твоим юбилеем. Желаю тебе крепкого здоровья, семейного благополучия. Айдын сказал очень много хороших слов о тебе. Вот, я присоединяюсь к его пожеланиям. Хочу, чтобы у вас с Тахирой все ваши планы и мечты сбылись и реализовались. Крепкого семейного счастья вам. Пусть все у вас получится. Я вас очень люблю, и вы очень дороги нам. Иә, шынымен біздің өзіміздің отбасымыз үшін, біз үшін сендер өте қымбатсыңдар. Диас, туған күніңмен құттықтаймын. Алла субхана тағала зор денсаулық нәсіп етсін өзіңе, отбасына, ошақ қасына, үлкен кісілеріміз аман болсын. Алдыңа қойған мұрат мақсаттарыңның бәрі орындалсын. Асатын асу, басатын белестер көп болсын, иншалла. Ең бастысы, Алла субхана тағала екі дүниенің бақытын нәсіп етсін, жүрегіңдегі иманыңды күшейтсін. Кішкентайларың аман болсын, өзің аман бол, тек қана алға.